Достар, бүгін мен әдемеге өзімнің қолымнан ойыншық жасап үйреткім келіп отыр. Әрине, біз ата-аналар балаларымызға ойыншық алып бере аламыз, бірақ сонда да бала өз қолымен ұстап, көріп жасаған ойыншықтар олар үшін ерекше болып тұрады. Сол себепте мен оны бүгін әдемге көрсетейін деп отырмын. Сәлем, достар! Бізге бірге сіздерде жасасаңыздар болады. Бізге керекті заттар ол осындай ыдыс жуатын, күнделікті қолданатын губка. Ол әр кімнің үйінен табылады деп ойлайым. Сол себепті ата-аналар бірге қыздарыңызбен бізге бірге отырып жасаңыздар, жарай ма? Және бізге керекті мынандай резинкалар. Олар да әр дүкенде сатылады. Және осындай лента. Және біз осындай көздерін жасайын деп шештік. Және бізге керегі ең бастысы осы ыстық желім. Бірақ ыстық желімді аналар өздеріңіз қолданғандарыңыз дұрыс. Себебі балаларға бұл өте қауіпті болуы мүмкін, қолдарын күйдіріп алуы мүмкін. Ендеше біз бастайық, жарай ма? Ең алдымен мен әдеміге көрсетейін, ол да білсін, үйренсін, бірге жасаймыз, жарай ма, қызым? Иә. Yeah. Мен осындай көк түсін таңдадым, әдеміге күлгін түсін. Әдемі қазір жасайды, сен менен ең алдымен қарап алып, жарай ма, қызым? Иә. Yeah. Ең алдымен өстіп, екі құлағын жасаймыз. Екі шетінен аламыз да, резинкамызбен осылай буамыз. Міне, осылай буып аламыз. Сен әдемі маған жақсылап қарап отыр. Қазір сен өзің жасайсың, жарай ма? Иә. Yeah. Сосын ол саған өте қызықты болады. Және оны ертең құрбыларыңа, апаңа, атаңа көрсетуге де болады. Міне, осылай екі құлағын жасап алдық. Қазір енді басын жасаймыз. Басын қалай жасайды деген сіздерге қызықты болса, ары қарай бізді көре беріңіздер. Басын жасау үшін осылай жасаймыз қолымызбен. Резинкамен аламыз да, буамыз. Еш қиындығы жоқ. Әр жастағы балалар бұны жасай бере алады. Сол себепті өздеріңіздің балаларыңызбен бірге жасаңыздар. Қызықты болады. Баланың моторикасы дамиды. Енді біз аяғын жасаймыз. Аяғында екі жағын осылай қайырамыз. Өте оңай ойыншық екен. Иә. Өте оңай. Ертең сен бұны үйреніп алып, құрбыларыңа үйретсең болады. Міне, құлағы, аяғы, басы бізде дайын болды, ойыншыққа ұқсап келе жатыр, иә? Енді біз бұған көзін жасаймыз және мұрнын жасаймыз. Ол үшін бізге ыстық желім керек. Ыстық желімді алдын ала қосып қыздырып аламыз. Көздерінде арнайы осындай көздер сатады, дүкендерден сұрасаңыздар болады. Осылай көзін жабыстырамыз. Егер бұндай көздерді дүкендерден таппасаңыздар, үйден қолдан жасауға болады. Оны жаңағы картон қағаздардан көзге ұқсатып қиып аламыз. Жарай ма, достар? Міне, достар, менің ойыншығым дайын болды. Мен үшін сүйкімді болып шыққан секілді, сіздерге де солай деп ойлаймын. Енді әдемінің жасағанын көрейік. Ал қызым, бастайық. Жарайсың. Екі құлағы дайын болыпты, е? Енді басын жасайсың ба? Иә, басын жасайым. Достар, көрдіңіздер ғой, е? Өте оңай болғандықтан әдемі бірден үйреніп алды. Міне, достар, біздің ойыншықтарымыз дайын болды. Әдемі саған ұнады ма жасаған?
Я қатынады. Келесіде осындай ойыншықтар тағы да сіздерге жасап көрсетеміз. Сіздерде осылай қыздарыңызбен әр түрлі қызықтыры, неше түрлі ойыншықтар жасауларыңызға болады. Асфиндер, саған бүгін ана шетем жасаған ойыншық ұнады ма? Я демі маған өте қатты ұнады. Ендеше екеуміз күнде бірге үйренеге. Я балаппан мен бірге үйренеге.